Грозныйда қаза тапқан полицейлер саны 10 адамға жетті, тағы 28 тәртіп сақшысы жарақат алды. Тәртіп сақшылары заңсыз қаруланған топты ұстамақ болған кезде көз жұмған болатын. Шешенстан президенті Рамзан Қадыров жанын қиған полицейлердің отбасыларына 1 миллион рубльден берілетінін айтты. Құрбан болғандар мен жараланғандар арасында бейбіт тұрғындар жоқ. Ал әскери операция кезінде 9 содырдың көзі жойылды. Бұл туралы осы елдің ұлттық лаңкестікке қарсы комитет хабарлады. Соңғы ақпарат бойынша әскери операция аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, үш көлікке мінген және полиция киімін киген содырлар түнде жол патруль қызметінің бекетіне шабуыл жасап, соңғы қиян-кескі ұрысқа ұласқан еді. Террористы ликвидированы. Содырлардың көзі жойылды. Қираған үйлерді қайтадан қалпына келтіріп жатырмыз. Жарақат алғандарға көмек көрсетілуде. Шешенстан Республикасының аумағында мұндай қауіпті облыстар болмау үшін жұмыс істейміз.